Қысқасын айтқанда, жарнама. Достар, егер мен телефонымда не бар екен білгілерің келсе, Google поискынан не тапқан екен көргілерің келсе, онда Сапар деген адамның видеосын көре аласыңдар. Ол тек қана менің емес, басқа блогерлерінде телефонын ақтаратын болады. Басқа блогерлермен де неше түрлі әңгіме айтатын болады. Қысқасы тіркеліп кетіңдер, оған өте қызықты монтаж, өте қызықты видеолар. Ссылка описанияда. Қысқасын айтқанда, влог. Ол күні мен влог түсіруді шештім. Нұрланмен бір жерде кездестім. Бір жер дегенде Достық плазада. Адамдар чоты толып тұрды. Ал мен не істерімді білмей отырдым. Кстати, мен аяғыма әдемі қызыл носки киіп алдым. Достық плазаға кіруді шештік. Аяқпен жүрдік. Мына жақта да адамдар чоты толып тұрды. Ал бұл Нұрланның беті. Легенда ғой. Ал мынау тағы да менің әдемі қызыл носкилер. Нұрланның кроссовкасы. Оу май. Жабайлар клип. Камераны бір жерге қойып Нұрланның қасына бардым. Тағы бір әдемі кадр болсын деп. Нұрлан өлеңді көп тыңдайды екен. Біздің ішіміз пісті. Адамдарға қолымды махат етуді шештім. Сәлем, сәлем. Чоты ешкімде реакция жоқ. Алло, сәлем. Потом бір киім магазиніне кіруді шештік. Мен айнаға өзімнің әдемі бетіме қарап тұрдым. Нұрлан да өз-өзіне қарап тұрды. Неге екенін білмеймін, айнада ютубтың эмблемасы тұрды. Қысқасы дым қызық жоқ болды мұнда. Тағы да эскалатор. Прохожий қыздарды түсіруді шештім. Кейін мен өте маңызды сөздер айттым. Видеоны лайк басыңдар. Нұрланға ұнады. Кейін ән айта бастадым. Дауысым сонша әдемі болды, что даже суретте қыздар маған сынды. Кейін біз күшті ойыншықтарды тауып алдық. Йо-майо. Жоқ, мына жерде мен өмір сүрер едім реально. Нормально өзімнің шашымды түзеп алдым. Little Princess әдемі естіледі екен. Нұрлан мына жақта бірдеңе бүлдірейін деп тұрды. Не істеп отырмын? Тоқта. Түрмеге отырып келмейді менің. Жүруден шаршағаннан мен жата салдым. Жатудан шаршағаннан жүруді шештім. Мына қақпастар балаларды 16 мың теңгеге сатып жүр. Қуады ғой мыналар в натуре. Хотя бы 100 мыңға сатпай ма? Алар едім сол кезде. Кейін жұмсақ ойыншықтарды ұстадым. Шынымен де жұмсақ екен. Үлкен чупа-чупс. Нұрлан маған чупа-чупсты бермеді. Тағы да жұмсақ ойыншықтар. Майнкрафт қой бұл. Нұрлан таңғалуда. Амогустарды кездестірдік. Сосын әрлі бері жүрдік. Нұрлан маған бір кітап жайлы айтып отты. Мен оны тыңдап оттым. Бір кезде Нұрлан телефонмен сөйлесіп кетті. Кидала. Деловой екен пацандар. Что за беспредел, Кейін вот міне айғырымды әкелді. Мінемді шабам алдым да наңғарлар аптап дейді ғой, короче. Кейін бір жерге отыра салды. Нұрлан өзінің айпадын шығарып мақтанып отты. Міне даже суреттері бар салған. Ол аз болса GTA San Andreas бар, мә керек болса саған. Отморозок. Бұл кім ол? Это же Алишер легенда. Оның қолын алдым. Енді жумаймын. Потом тамақ ішіп отқан жандарға мен ас болсын дедім. Ас болсын барлықтарыңа. Білмеймін, бір қыздар сол үшін привет дедім ма бірдеңе қылып. Ары қарай жүрдік, сосын сүмірейді. Достықтан шықсақ күн батыпты. Достық плаза достығымызды көбейтті. Ал мынау светофор. Ал бұл мұрным. Біз метроға келдік. Менің носким әлі аяғымда. Өміріміздің бәрі эскалатор дейсің. Мына қасқалар әлі түсіп болмады. Нұрлан, легендарка. Метроға үлгереміз бай десек қалып қойдық. Метро келді. Бірақ ол біздікі емес. Әне біздің метро. Өзінше алып келді ғой әйтеуір. Метроға кірдік. Нұрлан музыка тыңдады. Метродан шықтық, шүкір. Шығамыз дегенше уже түн батты. Кстати, менде уже носки жоқ. Кейін былай жүріп жатқан кезде бургер етті көріп қалдық. Чота қарнымыз ашып кетті. Сол үшін сол жақтан комбо алдым. Жігіттер мәз, мен де мәзбін. Бургерлері сочный екен. Кайф. Жігіттер болып бір ауыз біршілігімізбен жедік. Телевизордағы рекламадағы екен бургерлер. Тойдық. Шүкір. Метроға қайтып келді. Себебі Амерпинс келді. Амандастым. Енді не істейміз? Влогты негізі мен жүргізген сияқты, бірақ Амерпинс менің публикам назарын өзіне алып кетті. Әңгіме айтты. Өте қызық әңгіме болды. Жоқ. Кейін біз аттракционға бардық. Амерпинс бірдеңеге ашуланып метроның стеклосын сындырды. Қасқа. Қолын қараңдар. Нұрлан легенда. Мен влог әлі түсіріп жүрмін. Амир биледі. Мен де биледім. Бір кезде Амир камерамды алып алды. Бұл уже ұрлық болды. Қайтар камерамды, дедім тас жүректі адамға. Софи, потихару келеміз дейм. Сол қолмен потом Нұрланның легендарный мұрнын ұстаймыз. Кейін Алишердікін ұстаймыз. Потом осылай біз видеома шаршадық қой. Қысқасын айтқанда, влог.